Армысыздар, құрметті ағайын, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының жаңалықтар топтамасы. Студияда Қайрат Айдашев, тілшілер дайындаған жаңалықтармен танысып болыңыздар. Отыз бірінші мамыр саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алу күні. Казахстан, если можешь, прости. И да здравствует запрещение испытаний Казахстана. Вот она, Дугат Шеремет. Халқаралық балалар күніне орай шахарымыздың біршама бүлдіршіндері Ситимол үйінің ойыншықтар бутигінен базарлық алды. Я желаю всем счастья, добра и здоровья. Маусым айындағы халықаралық балаларды қорғау мерекесі ересектерге жас ұрпақ алдындағы маңызды жауапкершілікті еске салады. Сондықтан болар облыс әкімі Бауыржан Әбдішев шаһарымыздың жас өрендерін ең бірінші болып айтулы күнімен құттықтады. Аймақ басшысы жағдайы төмен отбасылардың 125 бүлдіршіндеріне велосипед беріп, олимпиада чемпиондарының жеңімпаздары Серік Сәпиев пен Александр Винокуровқа табыстауды ұсынды. Ата-ананың халықтың бірлігі балғындардың тірегі. Сондықтан болар елімізде халықаралық балаларды қорғау күні кеңінен аталып өтуде. Қаламыздың кішкентай тұрғындарын айтулы мерекесімен ең алғаш болып облыс әкімі Бауыржан Әбдішев құттықтады. Халықаралық балаларды қорғау күні құтты болсын. Жасап атқан игі істеріміз ұзағынан болып, келешек ұрпақты тәрбиелеуге өнегелі өмірге үйретуге, әрдайым қолдап жүруге, бәрлеріңізге жасап атқан еңбектеріңізге алғысымды айта отырып, бірге осы жұмысты жалғастырып, балаларымыз бақытты болу үшін жасап атқан еңбектеріміз абыройлы болсын, мереке құтты болсын. Шара барысында облыс әкімі әлеуметтік жағдайы төмен отбасыларымен көп балалы жанұялардың балаларына 125 велосипед сыйлады. Екі дөңгелекті спорттық арбаны беруін аймақ басшысы Азия чемпионына байланысты деп түсіндірді. Ия, тарих парақтарына алғаш түскен жарысқа тіпті Лондон олимпиада ойындарының жеңімпазы Александр Винокуров келді. Дәл осы ел намысын қорғап, ел есімін асқақтатқан азамат балғындарға өз қолымен табыстады. Вот эти подарки, которые мы вам вручим, это чтобы именно вот для здоровья, чтобы вы занимались, и именно кто-то, может быть, через лет, вот я смотрю, детишек много здесь, прекрасное шоу, поэтому через лет 15, может быть, раньше, чтобы были новые олимпийские чемпионы по велоспорту. Алдыңғы қатардағы алпауыт елдердің қатарына кіруге де осы спорттың үлесі зор. Сондықтан да жұлдыз болып жарқыраған былғары қолғаппен әлемге Қазақстанды мойындатқан Серік Сәпиев те жас өрендерді құттықтау рәсіміне шақырылды. Желаю, чтобы наши дети получили достойное воспитание родителей, чтобы были настоящими гражданами нашей страны. Гүлназия Мерханқызы, Айдын Жақан, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. 31 мамыр саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алу күні. Соған орай облыс әкімі Бауыржан Әбдішев аяусыз тағдыр құрбандарына арналған Спасскіде орналасқан ескерткіш тақтаға гүл шоқтарын қойып, рухтарына тағзым етті. Толығырақ Мақсат Бейсенаев баяндайды. Саяси қуғын сүргіндердің туған туыстары мен тамыр таныстары ескерткіш тақта алдына жиналды. Жазықсыз жаланың құрбаны болғандарды бір минут үнсіздікпен еске алған дүйім халық олардың ерліктерін де тілге тиек етті. Облыс әкімі Бауыржан Әбдішев қапыда кеткен қандастардың есімі ешқашан ұмытылмайтынын алға басты. Қара таңба болып басылған қарлақ жасампаз халқымыздың сағын сындырып, рухын өшіріп, еңсесін түсіре алған жоқ. Біздің кім болмасын, одан кімге айналмағымыз сол жылдары арыстарымыздың қанында, аналарымыздың жасында жазылу. Бұл қасірет ешқашан ұмытылмайды. Спасскідегі ескерткіш тақта алдына жиналған кәріс, молдаван, шешен ұлтының өкілдері репрессия құрбандарына дұға бағыштады. Тіпті өзге елден келгендер қонақжай Қазақстанның ұлт пен ұлысқа бөлінбей бейбіт өмір сүрудегі ұстанымын да қолдайды. Сергей Ешімов жер бетінде осындай кесапат мол жағдай қайта орын алмаса деген ойында айтып қалды. Указ президента считается днем памяти репрессированным народом.
Мы находимся на Спасском мемориальном комплексе. Сегодня возлагались сюда цветы. Мы, казахстанцы и карагандинцы, помним тех, кого репрессировали в годы репрессий. И наша любовь к нашей земле именно сильна этой памятью. Мы всегда будем помнить эти народы и постараемся сделать так, чтобы этого больше не повторилось никогда. Ни на нашей земле, ни где-либо. Спасибо. Кеңес үкіметіндегі сталиншыл солақай саясаттың кесірінен 2 миллионға жуық қазақстандық ашаршылықтың құрбаны болды. Одан бөлек 600 мыңға жуық жерлесіміз аурумен аштыққа шырамаудың жолын іздеп, өзгелдерге қашуға мәжбүр болды. Тарих беттерінде дақ болып келген олардың есімі бүгінде елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың қуғын-сүргін құрбандарын ақтауға қол қоюына байланысты қара тізімнен толықтай алынып тасталды. Қазақстан, если можешь, прости. И да здравствует запрещение испытаний Казахстаном. Вот она, Дугат Шеремин, Казахстан. Жиын соңы елімізде қуғын-сүргінде қаза болған белорус азаматтарының ескерткіш тақтасын ашумен аяқталды. Ендігі кезекте оларда жыл сайын Спасскідегі алаңда қандастарының рухтарына тағзым етпек. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Қала экологиясының тазалығын басты мақсатқа қойған тазалық кубығы атты іс-шараның қорытындысы болып өтті. Акцияға өңіріміздің жаппай мектеп оқушылары қатысты. Қалалық жастармен жұмыс жөніндегі орталықтың қолдауымен жүлделі орындарға бағалы сыйлықтар мен балмұздақтар таратылды. 2010 жылдан бастау алған шара ағымдағы жылда Октябрь ауданының және Жасыл ел еңбек жасақтар облысының облыстық штабының қолдауымен жүзеге асып отыр. Майғыдықтың 18 мектебінен 180 оқушы қатысты. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл рәсімнің басты мақсаты қала тазалығын жастарға түсіндіріп, ісімен байқату. Қаланың тазалығы, көшенің тазалығы ол әрбір азаматтың жеке жауапкершілігі болып табылады. Сондықтан да бүгінде жастар тек қана көшелерді абаттандырып қана қоймай, сонымен қатар эко-эрудит, эко-визитка деген кезеңдерге қатысып, өздерінің жан-жағынан танытты. Қарағанды қаласының 80 жылдығына тұспа-тұсы жасалып жатқан акция барша қала тұрғындарына үлгі болып саналмақ. Жастарға тазалық мәдениетін дәріптеу барысында Жасыл ел еңбек жасақтары облыстық штабының өкілдері де өз үлестерін қосты. Бұл шараның негізгі түйінінде халық осындай қаламызды қоқыс қалдықтарынан, басқа да қалдықтардан тазалау нәтижесінде қаламыз көркейіп, гүлдене береді деген ойдамыз. Барлық қала тұрғындарын, жастарды мемлекетіміздің гүлденуіне, оның ішінде жасылдануына шақырамыз.
Мектеп оқушылары шараясында 10-нан аса учаскелерді тазалады. Қорытынды барысында барша қатысқан мектептерге марапаттау қағаздары мен балмұздақтар табысталды. Сайыста бірінші орында 77-ші мектептің оқушылары қанжығасына байлап тазалық кубогын ұтып алды. Ал екінші орында 34-ші мектеп иеленсе, үшінші орында 9-ші мектеп оқушылары алды. Аталған шара күзде жалғасын табатын болады. Айман Сағатай, Айдын Жақан, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ғұмыр дария атты халықаралық ән би байқауынан жерлестеріміз жүлделі орынды қанжығасына байлады. Әлемнің 300 талантының басын қосқан байқауда қарағандылық жас өрендер қазақтың қара домбырасын тағы бір рет мойындатты. 26 мен 30 аралығында болған халықаралық байқауда 6 және 8 жастағы жерлес бүлдіршіндеріміз өз таланттарын дүйім жұртқа паш етті. Аталмыш өнер бәсекесінде қарағандылықтардың жастары кіші болғанымен талаптары биік екендігін байқатты. Пернесазы ұлттық аспаптар оркестрі домбырашыларының жетекшісі Айжан Байжігітованың қуанышында шек жоқ. Өте жақсы сезіндеміз, өйткені балалардың құштарлығы, өнерге деген құштарлығы артып, біз мұғалім тағы да біз сайыстарға қатысып, шет елдерге барсақ деген талаппен қатты қашпен оралып келді. Өмірдегі ең алғашқы жетістік болып саналатын бұл жеңіс келешекте өз жалғасын табады деген ниетпен қатысушылар алғыстарын білдірді. Мен осындай үлкен жетістікке жеткеніме қуаныштымын. Мұғалімдеріме алғыс айтамын. Біз бірінші орынға ие болдық. Сонда соған мен қуаныштымын. Келі домбыраның қырсырын аңғартып келе жатқан ұстаз Балжан Бисепова осы шаралардың ұйымдастырып отырған балалар жеткіншектер сарайының директоры Шариза Алтынбекова мен әкімшілікке ризашылығын жаудырды. Ата-аналарыма ризамын, осындай балаларды қолдап ол заманда жіберіп отқан ақша тауып беріп жолына, өнер жолына балаларды оқытып отырған ата-аналардың көмектеріне өте зор. Бірінші дәрежелі лауреат атанған бұл жеңіс әуелі жастайынан домбыра өнеріне баураған ата-аналардың еңбегі. Айман Сағатай, Айдын Жақан, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Халықаралық балалар күніне орай шаһарымыздың біршама бүлдіршіндері Ситимол үйінің ойыншықтар бутигінен базарлық алды. Кенгі дүкені сертификатталған ең сапалы әрі қолжетімді ойыншықтар үшін түрлі іс-шаралар ұйымдастырып, балғындардың жүздеріне тағы бір рет күлкі ұялатты. Бала қуанышы ата-ананың бақыты, мемлекеттің ертеңі, әр шаһардың мақтанышы. Сондықтан болар бірінші маусым халықаралық балаларды қорғау күніне орайластырған іс-шаралардың саны шексіз. Осындайлардың бірі Ситимол сауда үйінде орналасқан Кенгі бутигінде өткен мереке. Кішкентай қала тұрғындарын құшақ жая қарсы алған ұжым оларға әннен шашу шашып, бағалы сыйлықтар таратты. Мама Левтина, пацан подарок хочет. Отлично, хорошо. Пацан, давай сюда. Әр баланың сыңғырлаған үнінде қуаныш сезіліп, жүздерін күлкі ұялады. Зәулім үй жасаушы құрастырушы ойыншықтар, мамық аюлар мен темір көліктер. Ойынның түр-түріне барын салған бүлдіршіндердің ешқайсысы назардан тыс қалмады. Сеть наших магазинов проводила уже разные конкурсы в Мегапарке, на разных других мероприятиях городских. Мы тоже стараемся выступать, показываться, делать какие-то призы и, в принципе, все для детей делаем. Ал жарысқа қатысушы балалар болса, жаздың алғашқы мерекесінің дәл осылай басталғанына дән риза. Я рад, что выиграл подарок. Я желаю всем счастья, добра. И здоровья. Все, Ренат, спасибо тебе большое. Чтобы все бумажки оставляли. Вот выиграл, и вот иди. Балаларды қорғау тек мемлекеттің ғана емес, жалпы қоғамның әр мүшесінің міндеті. Дүкен ұжымы ойын-сауық ойындарынан соң би кешін де ұйымдастырды. Гүлназия Мерханқызы, Айдын Жақан, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Үш ел арасындағы маңызды келісім шарт Қарағанды мемлекеттік медицина университетінің студенттері арасында талқыланды. 94-ші жылы ұсынылған Еуразиялық экономикалық одақтың мемлекетімізге берері мол. Әсіресе білімді жастарға Ресей мен Белоруссияның есігі Қазақстан дипломымен айқара ашылып отыр.
Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың 94-ші жылы көтерген мәселесі араға 20 жыл салып, 300-інде жүзеге асты. Еуразиялық экономикалық одақ біздің мемлекетке үлкен жол ашпақ. Отандық тауар өндірушілеріне шетелге ешқандай кедергісіз экспорттауға, импорттың әлеуетін жоғарлатуға үлкен септігін тигізбек. Сонымен қатар, кадрлар алмасуға, инвестицияның ағымын арттыруға дәл осы үш ел арасындағы келісім шарттың көмегі зор. Бәсекеге төзімді әлемдегі алпауыт мемлекеттердің қатарына шығуға да үлкен мүмкін. Және елбасымыздың айтуы бойынша 2030 жылдары Қазақстан дүниежүзіндегі ең ірі энергетикалық экспорт шығаратын мемлекеттің біріне айналады. Және жалпы ішкі өнім осы үш мемлекеттің өзінде 3 триллион долларға дейін жетеді деп көздеп отыр. Әрине, бұның өзі үлкен қуантатын және Қазақстанның әрбір азаматының өміріне оң өзгеріс әкелетін үлкен жетістік деп айта аламын. Қарағанды мемлекеттік медициналық университет қабырғасында талқыға түскен маңызды келісім шарттың студенттерге де үлесі зор. Магистрлер мен докторантура студенттері экономикалық одақ арқылы шетел асып, олардың тәжірибесімен алмасуына дән риза. Магистранттарға, докторантураға сонымен қатар студенттерге үлкен мүмкіндік ашылмақ, өйткені Қазақстанда алынған диплом Ресейде немесе Белоруссияда танылады. Яғни ол біз үшін үлкен ашылған үлкен мүмкіндік деп санаймын. Сонымен қатар білім алу барысында ғылыми тағамдамаларға еш қиындықсыз Ресейге немесе Белоруссияға барып білім алуға, академиялық мамандық бойынша білім алуға мүмкіндік туады. Жетекші университеттердің студенттерімен тәжірибе алмасып, білікті маман атану әр жас ұрпақтың арманы. Жан-жақты талқыға түскен маңызды одақты іс-шара барысында бәрі бір ауыздан қолдау көрсетті. Гүлназия Мейірханқызы, Айдын Жахан, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Дүйсенбіге келіп түскен жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше ағайын.